Ассалаумалейкум баршаларыңызға. Бізде бүгін Jack G7 автокөлігі 1.5 литр турбина, вариатор коробканың майын ауыстыруға келді. Коробканың міне поддоны. Мынадан майын ағызып төгіп алдық бірінші. Енді поддон шешеміз. Поддон шешкеннен кейін фильтр болады коробканың. Соны алмастырамыз. Міне бізде последний бол. Май қарай кеткен екен. Коробканың майын негізі әр 40 мың, 50 мың километр сайын қарапайым жүріс түрінде 40-50 мың километр сайын ауыстырып отыру керек коробканың майын. Одан көп жүрген жағдайда мынандай міне коробканың майы қараяды, қазір шешіп тағы түсіріп көрсетеміз. Мұнда бізде міне фильтрі коробканың. Бұл обязательно ауысады коробканың. Міне поддонды шешіп алдық. Майы міне қарайып кеткен. Қарап тұр. Мынандай магнит болады поддонның ішінде. Бұл міне 30-40 мың асқанда мынандай стружкалар жинайды. Сол үшін регламент бойынша ровно өз уақытында ауыстырып жүргенге жетпейді. Міне бізде коробканың фильтрі вариатордың 2022 октябрь өзінің заводской фильтрі міне ауыспаған екен әлі. Фильтрдің өзінде міне грязь, кір, ішінде қанша стружка бар. Сол үшін регламент бойынша ровно өз уақытында ауыстырып жүріңіздер. Міне енді біз поддонды жуып тазаладық, магнитті шайып жудық. Поддон таза. Міне жаңа фильтр коробканың. Міне осыны саламыз қазір. Мына жаңа фильтр салынып жатыр. Осылай салынады. Болды орнына тұрды. Жаңа фильтр поддон саламыз, жуылып тазаланған. Ал міне жуылған таза поддонды салып жатырмыз. Міне поддонды жаттық, жуып шайып тазалап, май болған жерлерді картпен жуып шайып тазаладық. Енді кезек май құямыз жоғарыда. Ал коробканың майын құйын деп жатырмыз. Бұл коробканың майы мына коробканың жоғарғы жағында осындай 6 мм шестигранникпен өзінің арнайы крышкасы бар. Бізде мына коробкаға единицу CVT вариаторның майы құйылып жатыр. Осындай жасыл болады. Коробкаға 5 литр май кетеді ровно. Артық немесе көп құйып жүрмеңіздер. 5 литр ровно. Полный замена барысында 8 литр болады. Коробканың полный системасында. Мұнда заменаға 5 литр. Міне бізде майды құйып болдық, от алдырдық. Қазір уровеньді қарап көреміз. Уровеньді мына осы жерден көреді. Вот, май бар. Коробканың майын, мотордың майын, свича, қандай майлар керек?